Шымкент қалалық нөмірі 2-ші аурухана қалыпты жағдайда жұмыс істеуге көшті. Бұған дейін елімізде қалыптасқан жағдайға байланысты медициналық орталық ғасыр дертіне шалдыққандарды емдеуге негізделген болатын. Мекеме енді түрлі науқастарды қабылдап, ем-дом жүргізетін болады. Қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан аурухананың қазіргі жағдайымен арнайы танысып шықты. Көпшілікке бұған дейін фосфор атауымен танымал номер 2-ші қалалық аурухана толықтай күрделі жөндеуден өтіп, заман талабына сай жаңғыртылған болатын. Мекемедегі кітап кабинеттері мен жансақтау бөлімдері де соңғы үлгідегі құрылғылармен жабдықталған. Аурухана карантин шаралары күшейген жаз уақытында қатаң тәртіпте жұмыс істеп, 10-ші шілде мен 17-ші қыркүйек аралығында коронавирус инфекциясы жұқтырғандардың емдеу орталығына айналды. Бүгінгі таңда Шымкент қаласындағы эпидемиологиялық ахуал тұрақталып, індет жұқтырғандар азайып, инфекциялық стационарлар жабылды. Дегенмен әрдайым дайындықты пысықтап отыру қажет, дейді Шыңғыс Жұмабекұлы. Біз қазір Шымкент қалалық 2-ші ауруханада тұрмыз. Бұл аурухананы коронавирустың ушығуына байланысты шілде айының 10-ында COVID орталығын айналдырған болатынбыз. Бұл жердеге осы бір 2 айдың ішінде 3000-нан астам науқас жүгініп, осы аурухананың көмегіне 2000-ға жуық науқас осында емделді. 17-ші 47-те COVID орталығын бұл жерде жауып, қазір жоспарлы науқастарды қабылдап жатыр. Аурухана дәрігерлері 3 айға жуық уақыт аралығында коронавирус індетін жұқтырған науқастарға медициналық көмек көрсетті. Күн-түн демей еңбек еткен медицина қызметкерлерінің еңбегін ерекше атап өткен жөн. Қазір аурухана жоспарлы түрде науқастарды қабылдауда. Мұнда жеткізілген пациенттер COVID-ке анализ тапсырып, нәтижесі дайын болғанша арнайы аймақта болады. Наскен Скандар, Али Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.